Еліміздегі кіру ақысы ең арзан Шымкент зообағы билет құнын қымбаттатты. Баққа кіруіне 23 теңге, 69 тиыннан 500 теңгеге бірақ көтерілді. Хайуанаттар бағы қызметкерлерінің мәлімдеуінше, жануарлардың азығы, олардың дәрі-дәрмегі зообақта абаттандыру, мұның бәрі көп қаржыны және күшті қажет етеді. Гүлсанат Қалмырзақызының бейнематериалында толығырақ. 23 теңге 69 тиын. Бұған дейін зообақ билетінің құны осы соманы құрайтын. Бұл тек ерекше қорғалатын аймақтарға және қызмет көрсету ақысының салығын төлеуге ғана жететін. Ал бақтағы жан-жануарлардың асауқатына жергілікті бюджет қаржы бөліп келген. Билеттің бағасы жаңа тамашалау алаңқайларының ұсынудың бағасы анық болғанға дейін, құжаттар дұрысталғанға дейін, ерекше қорғалған табиғи аумақтардан пайдаланғанымыз үшін налогтың ғана бағасын алып отырдық. Ал енді билет бағасы анық болғаннан соң жаңағыны қойдық. Сол бағаларды үлкендер де үшін деп, жаңа балалар үшін және студенттер үшін. Біз жаңағы барлығын бюджеттен алмаймыз, кем аламыз енді бұдан былай. Ержан Есполов хайуанаттар бағына жақындармен жиі келіп тұрады. Ондағы мақсаты тәй-тәй басқан ұлының табиғат анамен етене жақын болып өскенін қалайды. Зообақтағы аң-құс атаулы жан-жануарларды тамашалауға әуес отбасы баққа кіру билетінің қымбаттағанын құп көреді. Тіпті 700 теңге болса да ондағы қызмет сол бағаға татитынын айтады. Интернетке ақша құрта бергенше басқа нәрселерге кафеге дегендей. Онда нәрсеге ақшан құртқанша, осында нәрсеге құртқан жақсы бол. Табиғатты көріп, жан-жануарларды көріп, танып, біліп дегендей. 25 теңге деген қай жағына жетеді қазір, 25 теңге осындай аңдарға да, мысалы жақ. Арыстан тұр, жолбарыстар тұр, олар күнде неше килограмм ет жейді дегендей, оларына тамағы бар. 500 теңге болған дұрыс қой негізі. Баққа кіру мектеп жасына дейінгі балаларға, ардагерлерге және бірінші, екінші топтағы мүгедектерге тегін. Ал 6 жастан 17 жасқа дейін 250, студенттерге 375 теңге. Зообақтың әкімшілігі сондай-ақ бұл бағаның еліміз бойынша ең арзан екенін айтып отыр. Бүгінде хайуанаттар бағында 248 түрлі түс тағысының 2,5 мыңға жуық бас жануары мекендейді. Олардың 44 түрі қызыл кітапқа енген. Гүлсанат Қалмырзақызы, Талғат Қырғызәлі, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.